Ақштан Ақжолтай хабар. Жетсул қос зілтемірші Лас-Вегаста өтіп жатқан жасөспірімдер арасындағы әлем біріншілігінде чемпион атанды. Сайрамкез Ақмолда мен Сайхан Тайсуев қарсылас шақ келтірмей алтын медальді олжалады. Алдымен 61 келі салмақ дәрежесінде облыстық дарынды балаларға арналған спорт мектебі интернатының оқушысы Сайрамкез Ақмолда сынға түсті. Қос сайыс қорытындысы бойынша ол 257 келін еңсеріп, ең жоғары нәтиже көрсетті. Одан соң үштөбелік Сайхан Тайсуев 67 келі салмақта ел намысын қорғап, Қазақстан қоржынына екінші алтын медальмен толықтырды. Ол қорытынды есепте 288 келін көтеріп, жаңа әлем рекордын тіркеді. Оның қанжығасында жұлқа және серпе көтеру жаттығу бойынша тағы кіші алтын медалі бар. Жалпы бұл жарыс наурыздың 15-не дейін жалғасады. Оған әлемнің 50 елінен үздік деген 200-ге жуық спортшы қатысып жатыр. Айта кетейік, бұл бәсекеде Қазақстан атынан 5 зілтемірші өнер көрсетіп жатыр. Оның үшеуі жетісу өңірінің саңлақтары. Бірер күнде Ольга Пастухова да 81 келі салмақта өнер көрсететін болады. Бұл жарысқа спортшылар көп уақыт дайындалды. Түркияда оқу жаттығу жиынын өткізіп, халықар ауданда шеберлігін шыңдады. Сайрамкез бен Сайханның әлем чемпионатында топ жарарына сендік. Саңлақтарымыз үмітті ақтады. 10-шы күні Ольга Пастухова жарысқа түседі. Осыдан 2 жыл бұрын әлем чемпионатынған Ольга бұл жолды намысты қолдан бермейді деп ойлаймыз.